Каспий теңізінде егеуқұйрықтар қаптап кетті. Санитарлық дәрігерлер қазір оларды аулай алмайтынын айтады. Залалсыздандыру жұмыстарының жасалмағанына 10 жылдан асқан. Ал бұл қызмет аутсорсингпен жүзеге асырылады. Бірақ ол үшін бюджеттен ақша бөліну керек дейді жауаптылар. Крысы – это млекопитающие. Они питаются. Кеміргіштер аса қауіпті жұқпалы инфекциялық ауруларды таратушы болып табылады. Олардың қатарында туляремия, сальмонеллез, оба, құтырма және тағы басқалар бар. Егеуқұйрықтардың адамға зияны жоқ деп қателеспеу керек. Ең қауіптісі кеміргіштер аш болса адамға шабуыл жасайтыны бар. Сондықтан да сақтық шараларына көбірек көңіл бөліп абай болған жөн. Теңіз жағалауының ластанғаны соншалық кеміргіштер өріп жүр. Балалар мен Каспий жағасында демалатын тұрғындар бұл жағдайға алаңдап отыр. Осы теңіз жағасында күнде таңертеңгілікте ерте 15 жылдан бері жүремін. Теңізде тышқандар көбейіп кеткен. Бұл тышқандар енді білесіздер ғой, тышқан деген өте жаңағы неше түрлі заразные аурулар тудыруы мүмкін. Сондықтан бұны дер кезінде құтқармаса, дер кезінде бұған бір шара пайдаланбаса, бұл тышқандардың улы заттары шашылып теңізге түскенде адамдардың өздері содан уланады деп ойлаймын. Халықтың барлығы емес, енді арасында бар осы қоқыс қалдықтарын көп тастап кетеді. Қоқыс қалдықтарының мына тастайтын жәшіктер аз, сондықтан қоқыс қалдықтар көбеюіне байланысты осы егеуқұйрықтар соңғы мезгілде көбейіп кетті. Бұл деген қазіргі ол көбейіп кетсе ауру тарайды. Теңіз жағалауында осы егеуқұйрықтың көбеюіне байланысты қазір қала тұрғындары бар, келетін қонақтары бар. Сол адам өміріне қауіпті, сондықтан осы жергілікті атқарушы орган акиматқа осы тазалықты қатаң бақылауға алуын сұрайын. Бұл мәселеге дабыл қаққан экологтарда тиісті шараларды қолға алып, теңіз жағалауында жиі рейд ұйымдастырылу керек дейді. Бұл жерде әрине жауапкершілікті күшейту керек. Теңіздің жағасында демалған адамдар өзінің мына қоқыстарын, жеген тамақ қалдықтарын өзімен бірге алып кетіп, немесе бұл жерде контейнер урналар жетіп жатыр, соларға да салып кету керек. Ал бұны тастап кеткен адамдарға қарсы әкімшілік іс қозғалып, оларды тиісті жазаға тарту керек деп ойлаймын. Қазіргі жағдайда теңіздің жағалауында бейне камералары бар, полиция мына бекеттері бар, сондықтан бұл қиын деп ойламаймын, яғни оны қолға алу керек. Ақтаулықтар сүтқоректілер түрлі инфекция таратады деп те алаңдайды. Қала әкімдігі болса бұл мәселені қалай шешерін білмейді. Ал мамандардың сөзінше мұндай жағдайға қала тұрғындарының жауапкершілікті сезінбеуі себеп болған. Қала тұрғындарының заңсыз қоқыс тастауында жаңағы арнайы орынға емес, арнайы контейнерге емес, контейнердің айналасына тастауында, бұл арғы жағында осы қоқыстан шығатын жануарлар ғой барлығы да. Қала тұрғындарымызға да біраздан айтып ескертіп келе жатқанымыз бар, жаңағы тазалық сақтайық деп, көп жағдай бар орын алған. Жаңағы отырған жерлерінде ішкен, жеген тамақтарын тастап кетеді, неде осы жаңағы микроайондардың іштеріне тастап кетеді. Ал бюджетте кемірікшілермен күресуге қаражат қарастырылмаған. Қазір қала әкімдігі жағалауға дератизация жүргізуге жұмсалатын қаржы мөлшерімен бағасын анықтап жатыр. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мамандарының айтуынша, соңғы рет осыдан 10 жыл бұрын теңіз порты маңында егеуқұйрықтар көбейіп кеткен.